Кешәр хөрмәтле көрермен, Ұлт арнаның тікелей эфирінде ақпарат. Студияда Саламат Омаш, Сурдодармада Самал Нұрым, бүгін көретіндеріңіз. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев рақымшылық жасау туралы заңға қол қойды. Қаңтар оқиғасы бойынша бір реттік рақымшылыққа 1,5 мыңдай адам ілігет. 5 айда мемлекет қазынасына 630 миллиард теңге қайтарылды. 10 компанияның кеден талаптарын бұзған анықталған. Жақын күндері тағы 300 миллион доллар мемлекет меншігіне өтеді. Елімізде әлеуметтік қызметшілердің мәртебесін көтеру бойынша заң жобасы дайындалуда. Олардың жалақысы қанша өседі? Мамандарға қойылатын талаптар қандай? Ол туралы мен Сәбит Әлдебай баяндаймын. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев қаңтар оқиғасына қатысушыларға рақымшылық жариялау туралы заңға қол қойды. Еске салсақ, мемлекет басшысы 1 қыркүйектегі жолдауында біз адамгершілік таныта отырып, осы қайғылы оқиғадан тиісті қорытынды жасаймыз. Мұндай жағдай енді ешқашан қайталанбайды. Бұған жол бермейміз деген еді. Құжатқа сәйкес 1,5 мыңдай адам амнистияға ілінеді. Заң жеңіл және орташа ауыр қылмыс жасағандардың барлығын қылмыстық жауапкершіліктен толық босатуды көздейді. Жаза басқандарға жаңа мүмкіндік. Бұл заң жобасы ізгілік құжаты іспетті. Қаңтардың 4-7 күндері жаппай тәртіпсіздік кезінде қылмыс жасағандарға рақымшылық жасауды көздеп отыр. Бірқатары қылмыстық жауапкершіліктен босайды. Енді басқаларына жаза мерзімі қысқарады. Бұл заңның жобасын депутаттар дайындады. Ол бірнеше сараптамадан өтті. Оның ішінде біздің адам құқығы жөніндегі комиссиядан да сараптамадан өткен. Сараптаманың көрсетуінше, бұл заңның нормалары адам құқықтары саласындағы халықаралық стандарттарға толық сәйкес келеді. Бірақ бұл жеңілдіктің қаралғандарда ойран салып, қанды қырғын жасағандарға қатысы жоқ. Яғни террористер мен экстремистер тәртіпсіздікті ұйымдастырғандар тиісті жазаларын өтейді. Рақымшылыққа қасағана емес, абайсызда қылмыс жасағандар ғана ілігеді. Нақтырақ айтсақ, тәртіпсіздікке қатысқандар мен ұрлаған, тонағандар. Ал лауазымын асырап пайдаланып азаматтарды азаптаған күштік құрылым қызметкерлеріне де рақымшылық жоқ. Заңда бұл мәселе де ескерілді. Өйткені азаптау бойынша ондаған адам зардап шегіп, 6-ы қайтыс болды. Ұсталғандарды қорлағандардың 17-сі полиция, 12-сі ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкері. 53 бапқа байланысты рақымшылық жаңағы жасалады. Ал енді мынау рецидивист, террорист, экстремист, одан кейін осы қаңтар оқиғасын ұйымдастырушыларға байланысты және де азаптау баптарымен жаңағы үкім шыққандарға бұл рақымшылық қолданылмайды. Азаптау көрсеткендердің бірде біреуісі рақымшылық заңына ілікпейді және оған рақымшылық заңы қолданылмайды. Рақымшылық заңының қабылдануының өзі мемлекеттің тек қана жазалаушы ғана емес, оның кешірімді бейнесін көрсетіп отыр. Сондықтан бұл заң негізгі осы 10-ші айтып отырсыз, 10-ші заң деп. Бұл өте ауқымды, бұрын соңды болмаған, негізі гуманизм өте жоғары заң болып қабылданып отыр. Қазір қаңтар оқиғасы бойынша 1,100-ден астам адамға сот үкімі оқылған. Басым бөлігінің бостандығы шектелді. 120-дан астам адам түрмеге кесілген. Қаңтарға қатысушыларға рақымшылық қолдану бойынша түпкілікті шешімді әрбір іс бойынша сот қабылдайды. Шерхан Жамбулұлы, Ұлттық арна. Қаңтар оқиғасына қатысты бір реттік рақымшылық жариялау халық күткен шешім. Мемлекет басшысының рақымшылық жасау туралы заңға қол қоюына қатысты алматылықтар пікір білдірді. Дұрыс енді президенттің халыққа жасаған рақымшылығы ғой. Мен ойлаймын дұрыс. Себепсіз отырғандар да, ондайларға рақымшылық деген дұрыс деп ойлаймын. Ол мысалы үйінде ата-анасы күтіп отыр, президент соны түсініп, біліп отыр ғой, соны түсініп сөйтіп кетіп қалғандарды. Сондайларды ғана жаңағыдай босатыңыздар деп айтты ғой, қараңыздар деп. Арандап кеткен адамдар болсын, яки болмаса бір белгісіз жайттарға байланысты шоқпардың ұшы тиіп кеткен адамдар болатын болса, оларға кешірім жасалған әбден дұрыс деп ойлаймын өз басым. 630 миллиард теңге қазынаға қайтарылды. Активтерді қайтару жөніндегі комиссия жұмысының 5 айдағы нәтижесі осындай. Бас прокурор Берік Хасловтың сөзінше, шетелден 400 миллион доллар қайтарылған. Кеден саласында заң талаптарын бұзып, жұмыс істеген 10 компанияның әрекеті әшкере болып, 57 миллиард теңге өндірілген. Қайрат Сатыбалды шетел асырған құны 230 миллион доллар тұратын асыл тастар мен зергерлік бұйымдар да елге қайтарылды. Сонымен қатар оның бағалы қағаздарға салған 300 миллион доллары да жақын күндері мемлекет меншігіне өтеді. Қазіргі таңда комиссия олигополия өкілдерінің пайдасына заңсыз шығарылған сот шешімдерін де қайта зерделеп жатыр.
Мысалы бүгүнкү күнү бас прокуратура жогорку сотко кезинде осындай заңсыз чыгарылган сот чечимдерине байланыштуу 23 каршылык енгизип отур. Бул боюнча жалпы болсо сот чечимдеринин жалпы куну 30 миллиард теңге. Сонун катар 140 000 гектар жер мемлекет менчигинде өттү. Жалпы куну 5 миллиард теңге болот. Кыстын көзү кырауда Шыгыс Казакстанда 9 ауылга газ берүү токтоду. Талдыорган каласынын да бир бөлүгү көгүлдүр отунсуз калды. Эки жагдайда да кубурда акоо пайда болуп, газдын сыртка чыгып жатканы аныкталган. Апатты жоюу колго алынганы менен азырге натыйжа жок. Зайсан аудандагы 9 ауылдын тургундары осымен 2-чи тәүлүк көгүлдүр отунсуз калып отур. Буган эл мекендерге газ жеткизетин жогорку кысымды кубурдан чыккан акоо себеп болду. Бас аяга 1700ге жуук абонент табигый газдан ажырады. Бул жагдайга байланышты акимдик жедел штаб куруп аракетке кирсти. Айта кетүү керек, ауылдарда әлеуметтик нысандар жумушун токтоткан жок. Газды кубурларга жиберүү аркылуу текшерүү жумуштарын жүргүзүп көрөбүз. Эгерде эч кандай акоолор орун алмаса, онда ауылдарга таратууда баштайбыз. Алталды курганда жер астындагы жартылай кысымды кубурдан газ чыгып, 750'ден астам үйге көгүлдүр отун берүү токтотулду. Казыркы таңда газ таратуучу мекеме апаттын себеп салдарын актылап, акоодо жоюуга кирскен. Бирок тургундардын кайтадан көгүлдүр отунга кашан кошулатынын дөп басуу айтуу кыйын дейт мамандар. Накты убакты казырге белгисиз. Өткөн аны акоодо тауып, анын жана материал нелерин аныктоо кажет. Содан кийин жаанык болот. Апаттын алдын алуу максатында бир нече шагын ауданда газ таратуу жүйөлөрү автомат түрдө өздүгүнөн өшүп калды. Натыйжасында көп кабатта тургун үйлөрдөгү абоненттерди көгүлдүр отунсуз отурууга мажбур. Кубаныш Канатулу, Ержан Жакып, Самат Оразалинов, Серик Нуртаза, Казакстан улуттук арнасы. Алактауда жаңадан салынып жаткан көп кабаттуу үйдү бузуу тууралуу сот чечими чыкты. Буган себеп курулуш жумуштарынын уруксатсыз жүргүзүлүүү. 11 кабатта Алем Тауэрс тургун үй кешенинде 150ге жуук пәтер болот деп жоспарланган. Азыр 8-ші кабаты каланып жатыр. 63 пәтер сатылып кеткен. Тургундар бар жыйган тергенин баспана үчүн төлөгөн. Сондуктан курулуштун аякталуун таагатсыздана күтүп отур. Алайда мемлекеттик сөүлөт курулуш башкарма башчысынын айтуунча, курулуштун уруксат кужаттары жок. Сол себептен нысан өз бети менен салынган курулуш деп таанылып, сотко шагым түшүрүлдү. Ал мердигер компаниянын башчысы жобаны бас архитектордун уруксаты менен баштаганын айтат. Биз деген АПЗ дейт, архитектурный проектировочный задание дейт, сону алдык. Эскизный проект главный архитектор менен согласованный бар колу гербовый печати менен баарын бар. Причинасын айтпай, бизге уведомление жибермей, ничего алат да, биздин эскизный проект менен АПЗ-ны отозвать этипсейт. Сол үйдү сатып, осуган салдым. Энди бир жаксы болуп, жаксы көтөрүлүп келатырбыз негизинде. Мен арт жагынан болсо сот дейт. Карайган адам ушул жерден үй алып атыр. Бизге анык жообун берсин, биз эми далада калмайк. Курулуш компаниясы сот чечими менен келишпей каршы шагым түшүрөтүнүн жеткизди. Ал сөүлөт курулуш башкармасынын башчысы аталган үйдүн сапасына жооп бере алмайтынын айтат. Сондуктан тургун үй курулушу мемлекеттик сараптамадан өтүү тийиш дегенди алга тартат. Эгерде кузаттар расмдесе, бул жерде да салымчыларында да маселелери бар. Ар карай курулуштун кузаттан расмдеп кордунду алса, инструкциясынын закымы жок, баары өзүнүн работоспособный состояниеси болатын болса, ар карай курулушун жалгастырууга болот. Абай облысынын шаруалары күнбагысты өткүзүүдө кедергиге тап болду. Бул өнүм түрү Ресейден эч шектеусүз тасмалданып жатыр. Яғни, олар өзгө жакка сата алмаган өнүмүн биздин элге арзан бағага өткүзүүгө кирешкен. Эсесине жергиликтүү шаруалардын өнүмүнө сураныш жок. Булай жалгаса берсе, егинчиликти дамытып, еңсеси энди көтөрүлүп келе жаткан дыйкандар кәсибимиз курдумга кетет деп алаңдап отур. Мақаншылық Марат Сағадиұлы соңғы жылдары мал шаруашылығынан егіншілікке бет бұрған. Дәнді дақыл мен күнбағыс өсіреді. Биыл қуаңшылыққа қарамастан мол өнім алды. Бірақ жиып терген өткіз алмай отыр. Өткені көктемде 260 теңге болған шекілде өктің келсе, 130-150 теңгеден аспай қалған. Біз енді бұл өнімімізді ешқандай сатылмаймыз 130 теңгеге. Өткені ол біріншіден ақтамайды. Бұлай жалғаса беретін болса, енді білмеймін, қожалықтардың бәрі өсіп жабылып, ақырын-ақырын егуді қоямыз. Тығырыққа тірелген шаруалар бұл тек ауыл шаруашылық өнімін өндіріп отырғандар ғана емес, еліміздің азық-түлік қауіпсіздігіне кесірін тигізеді дейді. Өнімін тиімді бағаға өткізе алмағандар келер жылы егіншіліктен бас тартуы мүмкін. Мұның салдары қымбатшылыққа ұрындыра ма деген қауіп бар. Біз өйтіп лизингтер бар, кредиттер бар, оларға сатады қысылғандықтан, жабады. Қамбаларында ештеңе қалмайды. Келесі жылы көктемде ештеңе еге алмайды. Солярка алмайды, сайман алмайды. Ертең біз өзіміз сол Ресейден сатып алуға мұқтаж боламыз. Өткен өзіміздің өндірушілер жергілікті болмайды.
Сауда және интеграция министрлігі мәселеден хабардар. Ведомство басшылығы шетелден келген өнімнің бағасын реттейміз дейді, бірақ нақты қашан екендігі белгісіз. Отандық өндірушілердің тауарын тиімді өткізу бойынша да келісім жасалады, тек келер жылы деп жауап берді. Ресейден, Беларусияда болса, не өнімдері кішкене оны реттейміз біз. Бағасы жағынан. Біздің менсельхоз қазір жаңағы май өндіретін зауыттармен нақты келісім дайындайды. Рыночный бағасымен алу үшін келесі жылда. Ал ауыл шаруашылығы министрлігіндегілер болса, көршілден ағылты келіп жатқан астыққа ешқандай шектеу қоя алмаймыз деп отыр. Еуразиялық одақ құрғалы бері ашық. Арамызда өнім қалай ары қарай кетсе, солай бері қарай да келіп жатады. Ешқандай шектеу жоқ, шектеу болуы мүмкін де емес. Одақтың негізі сол ғой. Осылайша шаруалардың мәселесі ашық күйінде қалып отыр. Биыл тек Үржар ауданының диқандары 200 мың гектарға жуық жерге егін салған. Оның тең жартысы майлы дақылдар. Қысылғандар арзанға сатып, сатпағандардың өнімі тау-тау болып қамбада үйіліп тұр. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Абай облысы. Биыл жиындерім мол болғанымен миллиондаған тонна астық далада жатыр. Арпа бидай қарасында қалама. Астық экспорты құлдырап барады. Ресей басты бәсекелеске айналды. Саладағы дәрменсіздігіміздің себебі неде? Бүгін ашық алаңда осы тақырып талқыланады. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар. Ақтаудағы құс фабрикасына жемтелген вагондар жөнелтілді. Қазақстан темір жол ұлттық компаниясының баспасөз қызметі осылай деп хабарлады. Еске салайық, аймақта құс етін өндіретін кәсіпорында 200 мыңнан астам тауық аштан қырылудың сәл ақ алдында тұр. Себебі осыдан 4 күн бұрын келуі тиіс жемтелген вагондар жолда тұрып қалған. Азық алдағы 2 күнде жеткізілмесе қанаттылар түгел қырылып қалады дейді мамандар. Түркістан облысы Шардара ауданында балық өңдейтін кәсіпорындар биыл 5 миллиард теңгенің өнімін өндіріп 80%-ын экспортқа шығарды. Ауданда 5 балық зауыты жұмыс істеп тұр. Өнімнің сапасы жақсы болған соң экспорт ауқымы да кеңейе түскен. Қазір АҚШ пен Израиль, Түркия елдері де балық өнімдеріне тапсырыс бере бастаған. Балық зауытында жұмыс қызып жатыр. Мұнда балық өнімдерін өңдеу, тұздау, ұстау, жем шығару және вакуумдау цехтары бар. Шабақтар Шардара су қоймасында өсірілсе, өзге балықтар Арал теңізімен Зайсан, Балқаш көлдерінен тасымалданады. Ресейдің бірнеше қаласынан да жеткізіледі. Арнайы цехтарда сүйегінен ажыратылып тұздалады. Тиімділігі сол, шикізат қалдықсыз өңделеді. Тәулігіне 12 тонна көксерке балығы сойылады. Бір сменада 18 адам жұмысқа тартылған балық кесуге. Және заказ бойынша, қабылдан тапсырыс бойынша сазан тушқа кесіп береміз. Бір айда 400-450 мың айлық алды. Зауыт жұмысы еуропалық стандартқа негізделген. Жаңа технология енгізу мен балық өнімдерінің сапасын жақсартуы тұтынушылардың сұранысын қанағаттандырып отыр. Бүгінде дайын өнімнің басым бөлігі экспортқа жөнелтіледі. Еуроодақ пен ТМД елдерінен тапсырыс мол. Олардың қатарында Польша, Германия, Венгрия, Литва мен Ресей, Украина да бар. Гарбуша деген балықтан істеп жатырмыз. Лештен, жерік балықтарына, шука балықтарына сол салон көрсетіп, жаңағы айттан, жаңағы жіберіп отқан Турцияда, жаңа клиентіміз Турцияға осы өнімдерді жіберіп отырмыз. Израильге жіберетін болса, жаңағы контейнерге салып жібереміз, контейнерден ары қарап кемемен барады да. Америкаға жіберіп отырмыз, ояға әуе көлігімен, әріп самолетпен жіберіп отырмыз. Балықтың табыс көзі екенін түсінген тұрғындар осы саланы меңгеруге ден қойған. Аудандық кәсіпкерлік бөлімі мамандарының сөзінше балық өсірумен айналысатын шаруалардың саны артып келеді. Себебі мемлекет тарапынан субсидия мен несие беру ісі жолға қойылған. Қажетті шикізаттарды өздері дайындайды. Шабақтарды тоғанда өсіріп айдын көлге жібереді. Бұл балықтың табиғи және жасанды жолмен көбеюіне негіз болмақ. Сырттан келіп, әкеліп, өңдеп емес, өзімізде өсіріп, өңдеу саласын қолға алынуды. Яғни бүгін таңға мынау қазір таңда нақты бір 5 шаруа қожалықтар биылғы ашылып жұмыстарын жүргізуді. Балықтың несіне шабақтарына да, балықтың жеміне де, басқа түрлеріне де субсидия қаралған. Сондай-ақ кәсіпкерлерге Сырдария Қызылқұм каналдарының бойынан жер телімдері беріліп, шабақ өсіруге қолайлы жағдай жасалуда. Арнайы мамандар барып, халық шаруашылығының технологиясын үйретеді. Жүйелі жұмыстардың нәтижесінде келер жылы тағы 12 кәсіпкер балық өсіру ісімен айналысуды жоспарлап отыр. Серік Селеубайұлы, Айнұр Ақпаева, Еркін Оразбаев, Қазақстан ұлттық арнасы, Түркістан облысынан.
ТМДға мүше мемлекеттердің парламентаралық ассамблеясының миссиясы 20 қарашада өтетін сайлауды бақылауға дайын. Бүгін орталық сайлау комиссиясының төрағасы байқаушылармен онлайн режимде кездесті. Нұрлан Әбдіров алдымен сайлау науқанына дайындық жайлы түсінік берді. Қазақстан президенттігіне үміткерлерді тіркеу аяқтап, сайлау алды үгіт-насихат жұмыстарының басталғанын айтты. Меймандар тарапынан қойылған өзекті сауалдарға жауап беріп, алдағы уақытта да сайлауға қатысты мәселелер бойынша кездесулер өткізуге дайын екенін жеткізді. Ел президенттігіне кандидаттардың үгіт-насихат жұмыстары қыза түсті. Қазір жер-жердегі штаб өкілдері сайлаушылармен кездесіп, кандидаттар да ел аралап жүр. Президентке кандидат Қасым Жомарт Тоқаевты қолдау жөніндегі штаб мүшелері Алматы облысының сайлаушыларымен жүздесті. Өтеген Батыр ауылындағы балалар ауруханасында болды, денсаулық сақтау жүйесін дамыту жайын талқылады. Әрі өңір орталығы Қонаевта тұрғындармен кездесіп, кандидаттың сайлауалды бағдарламасын таныстырды. Сондай-ақ штаб мүшелері өңірдегі көпбалалы аналармен жолығып, әлеуметтік мәселелер жөнінде пікір алмасты. Еліміз үшін тағдыр шешуші кезінде біз дұрыс таңдау жасауымыз керек деп дұрыс ел басқаратын адамды сайлауымыз керек. Киелі құндылықтарымызды сақтасақ, әрі қарай да біртіндеп өркениетті мықты мемлекет келеміз деп ешбір күмәнім жоқ. Үгіт-насихат науқаны аясында ел президенттігіне кандидат Мейрам Қажыкен Абай облысының кәсіподақ өкілдерімен кездесті. Әуелі кандидаттың сайлауалды тұғырнамасы жайында пікір алмасу болды. Семейдегі сапар барысында Мейрам Қажыкен медициналық университетке ат басын бұрды. Бұл басқа да аймақтарда филиалдары мен ауруханасы бар елдегі ең ірі жоғары оқу орындарының бірі. Онда Мейрам Зекешұлы резидент дәрігерлер және профессор оқытушылармен кездесті. Жергілікті халық көп жылдан бері аңсаған екен, біз өзіміз өндір болайық, облыс болайық деген. Міне осыған жетіпті, белсенділіктері бар екен, талаптары бар екен, болашағы бар. Халық талпынып отыр. Президенттікке үміткер Қарақат Әбденнің Ақтөбе жұртшылығымен кездесулері басталды. Кандидат аймақ орталығында іскер әйелдермен кездесті. Бизнестегі түйткілдер мен күнделікті тұрмысқа қатысты мәселелер бойынша әңгіме өрбітті. Сайлауалды бағдарламасының басымдықтарымен таныстырып, кәсіпкер әйелдердің ой-пікірін тыңдады. Қазір облыста 80 мыңға жуық бизнесмен болса, оның жартысынан астамы әйелдер. Жұмыс жасаймын деген адамға, егер 100% өзі сол жұмысқа берілсе, жақсы өрсе, таза, адал жасаса, барлық есіктер ашық деп ойлаймын. Көруге келдім сол кісіні, сол кісімен сұхбаттасу үшін келдім. Президенттікке ауыл партиясы атынан ұсынылған кандидат Жигули Дәрібаев Павлодар облысына барды. Өңірдегі үгіт-насихат жұмыстарын Екібастұз қаласынан бастады. Қалалық ардагерлер кеңесіне ат басын бұрып, облыс чемпионымен шахмат ойнады. Алғашқы қадам жасау құқығын қарсыласына беріп, ойынды тең есеппен аяқтады. Содан соң жергілікті базарға барып, ондағы азық-түліктің бағаларын бағамдады. Сатушылар мен тұтынушыларға саяси бірлестіктің сайлауалды бағдарламасының басым бағыттарын таныстырды. Мінекей ешқандай делдасыз тікелей шаруалар осы нарыққа кеп тапсырады, осы базардан сатады. Мінекей халыққа бір шетінен қол жетінде бұл баға, екінші жағынан шаруаларға мүмкіндік. Оппозициялық партиятынан президенттікке кандидат Нұрлан Әуесбаевтың Шымкенттегі үгіт-насихат жұмыстары жалғасып жатыр. Ол бүгін қалалық штабтың жұмысымен танысты. Саяси науқан қарсаңында ұйымдастырылып жатқан іс-шаралардың жоспарын пысықтады. Жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен де кездесу өткізді. Ал ертең Нұрлан Әуесбаев Алматы қаласындағы сайлаушылармен кездеседі. Осында активтердің басын қосып, белсенділердің басын қосып, мен өзімнің атқарып жатқан жұмыстарым туралы және олар өздерінің атқарып жатқан жұмыстары туралы барлық мәселелер жөнінде пікір алмасып, алдағы атқарылатын жұмыстар туралы біршама келісімдерге келдік. Президенттікке кандидат Салтанат Тұрсынбекова үгіт-насихат науқанымен Түркістан облысына барды. Кентау трансформатор зауытына соғып, өндіріс ошағының жұмысымен танысты. Өзінің сайлауалды бағдарламасына тоқталып, мамандардың сұрақтарына жауап берді. Сондай-ақ Салтанат Тұрсынбекова Түркістандағы шапағат мотивация орталығына барды. Мұнда аяқ-қолы мен буындары зақымданып, жүріп тұруы қиындаған науқастар емделеді. 2019 жылы ашылған орталықта қазір 11 адам көмек алуда. Мен өзім таңғалып отырғаным, осындай жағдайға душар болған жандар соншалықты мінездері қайратты, іштерінен жігерлі, сенімдері мықты өмірге деген.
Ресей Украина астығын Қара теңіз арқылы экспорттауға мүмкіндік беретін келісімге қайта қосылды. Елдің қорғаныс министрлігінің мәлімдеуінше, Украина астық тасымалдау дәлізінде ұрыс қимылдарын жүргізбеуге жазбаша кепіл берген. Ведомствоның дерегінше, келісімді қайта жаңғырту Біріккен ұлттар ұйымы мен Түркияның арағайындығымен іске асқан. Бұған дейін Украина астығын өзге елдерге жеткізетін гуманитарлық дәліз жұмысы бүгіннен бастап тоқтайтыны хабарланған. Мәскеу өткен сенбіде аталған құжаттан белгісіз мерзімге бір жақты шығатынын мәлімдеді. Бұған Қырымдағы Қара теңіз флотының кемелеріне жасалған шабуыл түрткі болған. Ресей бұл оқиға үшін Украинаны айыптайды. Польша, Ресейдің Калининград облысымен арадағы шекарада тікенек сымнан уақытша қоршау тұрғызбақ. Елдің қорғаныс министрлігі анклав заңсыз миграцияның арнасына айналуы мүмкін деп қауіптеніп отыр. Рейтердің ақпаратына сай, жаңа ашық аспан саясаты аясында Калининград әуежайы таяу шығыс пен солтүстік Африкадан ұшақ рейстерін қабылдай бастайды. Осыған орай Польша шекарадағы қауіпсіздікті күшейту үшін биіктігі 2,5 метр болатын қоршау тұрғызуға мәжбүр. Дәл осындай қабырғаны Польша былтыр елге ағылған Африка мен таяу шығыстан келген мыңдаған адамды тоқтату үшін Беларусьпен арада салған. Атырау облысына қарасты Құрманғазы ауданындағы ауыз су көздері ластанған болуы мүмкін. Мамандар шалғайдағы елді мекендерге барып сынама алды. Жағдайды тікелей байланыс арқылы әріптесім Жандос Темірғали баяндайды. Жандос, судан қандай қауіп бар? Саламат, 28-ші қазан күні ақпарат көздері Волгоград облысы Ворошилов ауданында кәрі жүйесі істен шығып, оның суы Еділ өзеніне құйылғанын хабарлаған еді. Осыдан кейін Құрманғазы ауданындағы Шора және Қиғаш өзендеріне аталған кәрі суы құйылу мүмкіндігі Ресей Федерациясының санитарлық эпидемиологиялық қызметі ескертті. Бір қауіпті Қиғаш пен Шора Еділмен жалғасып жатыр. Осы аудандағы өзенді көктей өтетін елді мекендерде 57 мыңнан астам тұрғын бар. Бүгін Құрманғазы аудандық санитарлық эпидемиологиялық қызметінің өкілдері су айдындарынан сынама алды. Бастаяғы 7 сынаманы зертханаға жіберді. Нақтылап айтсам, санитарлық, химиялық, микробиологиялық және вирусологиялық және паразитологиялық зерттеуден өтеді. Нәтижесі алдағы 3-4 күнде белгілі болады. Сонымен қатар су жабдықтау нысандарындағы қауіпсіздікті күшейтуді, дезинфекциялау жұмысын қатаңдатуды тапсырды жауапты орган өкілдері. Әзірге ауданда жағдай бір қалыпты. Құзырлы орган өкілдері ахуалды қатаң бақылауда ұстап отыр. Саламат. Рахмет, Жандос. Үкімет басшысы Әлихан Смайылов Атамекен кәсіпкерлер палатасының төрағасы Райымбек Баталовты қабылдады. Кездесуде бизнесті дамыту және саладағы әкімшілік кедергілерді жою жайы талқыланды. Премьер-министрдің айтуынша, мемлекет бизнес өкілдерін толғандыратын мәселелерге ерекше көңіл бөледі. Мәселен, отандық кәсіпкерлер кеңесі шеңберінде де нақты жұмыс жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ, орта мерзімді кезеңге арналған жаңа экономикалық саясат, көлік, энергетика салалары мен агроөнеркәсіп кешенін дамыту мәселелері қаралды. Бизнестің проблемаларын біз күнделікті түрде үкіметте қараудамыз. Сондықтан бұл мәселелерді ары қарайда сіздермен бірге жүргіземіз. Мен білетінмін, бір сөзіне сіздерде Атамекен палатасының келесі съезі өткізу жоспарлануда. Сол съезд сәтті өткеніне біз тілектеспіз. Жайлы мектеп жобасы қоғам талқысына ұсынылды. 800 мың балаға арналған мектеп салуға қанша ақша бөлінеді? Экономика жаңалықтарында әріптесім Ағерке Бектастан білсек. Ағерке. Я саламат. Жайлы мектеп жобасын іске асыруға 2 триллион 600 миллиард теңге жұмсалуы мүмкін. Қаржының көбі республикалық бюджеттен бөлінеді. Алдағы топтамада тарқатамын. Жалға берілетін тұрғын үйді сатып алудың жаңа шарттары белгілі болды. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің мәліметінше кезекте тұрған азаматтар үшін баспана бастапқы жарнасыз беріледі. Пәтер жалда уақысы 3,11%-ден аспайды. Демек, айына 70-80 мың теңге шамасында. Сонымен бірге, жалдамалы үйді 20 жыл ішінде сатып алуға болады. Қазақстан тұрғын үй компаниясы алдағы уақытта тағы баспана сатып алуды жоспарлап отыр. Бағдарламаға үй алуға кезекте тұрған әлеуметтік осал топқа жататын азаматтар қатысалады. Бүгінгі дейін 35 мыңнан аса өтініш қабылданды, оның 8400-і мақұлданды.
Қазақтелеком 39 миллиард 500 миллион теңгені дивиденд төлеуге жұмсады. Бұл қаржы компанияның былтыр жұмсалмаған табысынан алынып отыр. Қазақстан қор биржасындағы ақпаратқа сәйкес, мұндай шешім акционерлердің кезектен тыс отырысында қабылданған. Акциялар бойынша дивиденд оны алуға құқы бар инвесторлардың тізімі бекітілген күннен кейін бір ай ішінде беріледі. Инвесторларға былтырғы пайданы бөліп беру туралы компания өкілдері бұған дейін тамызда хабарлаған еді. Елде жайлы мектеп ұлттық жобасы қоғам талқысына ұсынылды. Білім беру саласындағы пилоттық жобаны іске асыруға 2 триллион 600 миллиард теңге жұмсалуы мүмкін. Оның ішінде қаржы ұлттық қордан және республикалық бюджет есебінен кезең-кезеңмен бөлінеді. Ақша жаңа мектептер салуға, әрі пайдалануға берілгеннен кейін оларды күтіп ұстауына жұмсалады. Пилоттық жоба арқылы 4 жыл ішінде кемі 800 мың оқушыға арналған білім беру нысаны бой көтереді. Ал әзірге осы жоба арқылы 100 мың уақытша жұмыс орны ашылады деп күтіліп отыр. Бір жылдан соң Қазақстанда газ тапшылығы туындауы мүмкін. Энергетика министрлігінің өкілдері осындай болжам жасады. Мамандар мұнай-газ химиясы, электроэнергетикасы мен өнеркәсіп саласына қатысты жобалардың іске қосылуы 2024 жылдан бастап газ тапшылығының пайда болуына әсер ететінін айтады. Осыған байланысты көгілдір отынды импорттау мәселесі өзекті болып тұр. Ведомство қосымша ресурс қажет болған жағдайда Ресей мен Түркменстаннан сатып алуға болатынын жеткізді. Алайда қазіргі тұтыну деңгейі өзгермесе, тауарлық газдың қолда бар қоры халықтың сұранысын 2030 жылға дейін жабуға жетеді деп есептейді министрлік өкілдері. Саламат, бүгінгі экономика жаңалықтары осындай. Рахмет, ағыркем. Елімізде мүмкіндігі шектеулі жандарды күтетін әлеуметтік жұмысшылардың жалақысы аз. Олардың табысы мардымсыз болғандықтан ипотекалық бағдарламаға да қатыса алмайды. Ал қосымша жұмысқа тұруға мүмкіндік жоқ, өйткені күтушілер күндіз-түні көмекке мұқтаж жандардың жанында болуы тиіс. Енді әлеуметтік қызметшілердің мәртебесін көтеруге қатысты заң жобасы дайындалмақ. Мәселенің мән-жайын Сәбит Әлдебай тарқатып айтады. Мүмкіндігі шектеулі жандарды күтуге жауапты орталықта ерекше күтімді қажет ететін балаларға білім беруден бастап күні бойы алып жүруге қатысты 8 түрлі қызмет түрі көрсетіледі. Орталық қызметкері Меруерт Мұстафаның айлық жалақысы 140 мың теңге. Ол бар тапқаным пәтер ақыға кетеді дейді. Мен осы салаға келген күні өте қорқыныш пайда болды менде. Мен осындай жандармен жұмыс жасай аламын ба деген жоқ. Негізі көз қорқақ қол батыр дейді ғой. Өзімді осы салаға бейімдеп, өз жұмысымды жақсы көре келе, сүйе келе, мен жан тәніммен кірістім деп айта аламын. Соған сай жалақы төлеп, марапат көрсетсе деп ойлаймын. Мұндай қызметкерлердің басым бөлігінің ипотека алуға табысы жетпейді. Ерекше жандардың күтімін жауапкершілігін алған жандар қосымша жұмыс істей алмайды. Әрі бұл салаға жұмысқа келуге жастар жағы мүлдем құлықсыз. Демек, қазір бізде сондай ақпараттың аздығынан балалар білмейтін мамандыққа тек қана грант үшін баратты, қарайды, оқиды. Көбісі бірінші, екінші курстан кейін мынау мамандықтың қиындықтарын көргеннен кейін кетіп қалып жатыр. Ал енді біз жалпы келешекте осы әлеуметтік қызметкерлер мен әлеуметтік қызметтің сапасын арттырмасақ, сапалы әлеуметтік қызмет алмай қаламыз. Ал жауапты министрлік әлеуметтік кодекстің аясында мұндай қызметкерлердің статусын өзгертуге күш салғалы отыр. Жаңа заң арқылы алдымен әлеуметтік жұмыс мамандарының мәртебесі мен жалақысы көтеріледі. Осы арқылы оларға қойылатын талаптар да өзгереді. Арнайы бізде министрліктің аясында жұмыс топтары құрылған. Әлеуметтік қызметкерлерге, мемлекеттік қызметкерлерге осы жылдың соңына дейін сол жұмыс тобы өзінің ұсыныстарын беріп, жаңа жалақысы жайында, мәртебесі жайында барлық ұсыныстар анық айқындалып заңға енгізілетін болады. Елімізде әлеуметтік жұмыс мамандары мемлекеттік грант негізінде көп дайындалады. Қазір 12 мыңнан астам әлеуметтік жұмыс маманы қызмет етеді. Олардың басым бөлігі, нақтырақ айтсақ, 11 мыңнан астамы ерекше жандардың күтіміне жауапты. Қоғамдық жұмысқа белсене кірісетін мамандардың тапшылығы бейімдеу орталықтарында байқалады. Әлеуметтанушылар бұл мамандардың мәртебесі көтерілмей, саладағы кадр тапшылығы күн тәртібінен түспейді дейді. Сәбит Әлдебай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Елімізде адам саудасына қарсы күрес туралы заң жобасы дайындалып жатыр. Оған қылмыстың ықтимал құрбандары мен осал жағдай деген жаңа ұғымдар енгізілген. Яғни салдарымен емес, себебімен күресу көзделген. Серік Селеубай тарқатады.
Быйыл 9 айда адам саудасына қатысты 79 қылмыстық іс тергелген, оның ішінде құлдыққа мәжбүрлеу, қинап ұстау, сату фактілері бар. Тіпті жаңа туған нәрестені саудаға салатындар да кездеседі. Жыл басынан бері бала сату бойынша 9 іс қозғалған. Тамыз айында осы Шымкент қаласында 11 адамнан тұратын қылмыстық топ құрықталды. Олар еліміздегі әр қаласынан келген қыздарды осы жезөкшелікке тартып, оларды мәжбүрлеп ұстаған. Олардың ішінде кәмелет жасына толмағандар да бар. 9 айда осындай 3 ұйымдасқан топ ұсталған. Олар негізінен елдің ірі қалаларында әрекет етеді. Құрбандардың 70% әйелдер мен қыздар. Жоғары білімі жоқ, жұмыссыз адамдар да құлдыққа жиі түседі. Өкінішке қарай, бұл жағдайға көбіне әлеуметтік осал топтардың өкілдері түседі. Олар табыс табуға қабілетсіз. Мемлекеттен қандай әлеуметтік көмек ала алатынын білмейтін адамдар, немесе елде заңсыз жүрген шетелдіктер болуы мүмкін. Осындай азаматтардың еңбегін қанау да халықаралық шарттар бойынша адам саудасына теңестірілген. Ішкі істер министрлігі адам саудасына қарсы күрес туралы заң жобасын әзірлеп жатыр. Қазір бұл сала 10 заң мен мемлекеттік органдардың әртүрлі бұйрықтарымен реттеледі. Соның салдарынан зардап шеккендерді айтпағанда мемлекеттік мекеме қызметкерлерінде де толық құқықтық ақпарат жоқ. Мұның бәрі қылмыстың алдын алуға кедергі келтіреді. 12 мемлекеттік орган бар, әрбірінің өзінің құзыреті бар. Біркелкі талап болу керек оларға. Жаңа бір үйлестіру органы болу керек. Өйткені жаңағы басын қосып бәрін қандай бүгінгі қауіптер бар, мынау себептері осы жаңағы жәбірленушілердің себептері неге жәбірленуші болып отыр, соны анықтау, сосын бірігіп шара қолдану. Жаңа құжатта қылмыстық іс қозғалғанына қарамастан адам саудасының құрбаны ұғымының заңды анықтамасы айқындалады. Сонымен қатар адам саудасының ықтимал құрбаны және осал жағдай деген ұғымдар енгізіледі. Бұл қылмыстың алдын алуға мүмкіндік береді, дейді министр. Серік Селубайұлы, Еркінжан Керімжан, Қазақстан ұлттық арнасы. Әр айдың алғашқы сәрсенбісінде өтетін Шымкент қаласы әкімінің қоғамдық қабылдауы бүгін ерекше форматта ұйымдастырылды. Тұрғындар мен қызмет кабинетінде емес, мәдениет сарайында кездескен шаһар басшысы әкімдікке қарасты барлық саланың жетекшілері мен әрбір тұрғынның мәселесін жеке тыңдап, оны шешу жолдарын қарастырды. Арал Жауылбаев автокөлік жөндеу шеберханасына ашқысы келеді. Осы мақсатпен былтыр кәсіпкерлік курсында оқып арнайы сертификат алған, бірақ мемлекеттен берілетін қаржылай грантқа қол жеткізе алмай келеді. Бүгін қала әкіміне осы қиындықтарды айтып, мәселесін шешіп беруін сұранды. Әдетте енді әкімнің алдына кіре алмаймыз ғой. Мына бүгін жиналыс жасады. Осы жиналыстың арқасында көзбегіз мына тірлігімізді шешіп таптым деп жауабым сұрағыма жауап. Түрлі концерттер мен шығармашылық кештер өтетін Түркістан сарайының сахнасы бүгін атқарушы биліктің барлық тармағы мен құқық қорғау қызметін біріктірген үлкен кеңсеге айналды. 200-ге тарта азамат сауалдары мен проблемаларын тиісті сала басшыларына тікелей айтуға мүмкіндік алды. Айтылып жатқан мәселелердің дені әлеуметтік салаға қатысты. Араларында құқық қорғаушылардан әділдік іздеп келгендер де бар. Карточка ресми түрде тіркеледі, е-өтініш базасына тіркеледі. Оның енді заң шешімін бақылап, қадағалап соңына дейін жеткіземіз. 15 күн ішінде қарап отырсамыз. Ерекше жағдайларда егер қосымша тексеру керек болған жағдайда 11 айға дейін созаламыз. Атқарушы билік өкілдері құқық қорғау қызметкерлерімен бірге 2 күннің ішінде мұқтаждығын айтқан 500-ден астам азаматтың талап тілегін тыңдады. Халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы аясындағы шара тағы 2 күнге жалғаспақ. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Шымкент. Енді Астана Павлодар арасында ұшақпен қатынауға болады. Бүгін алғашқы әуе рейсі Елордадан Ертіс-Баян өңіріне ұшты. Авиамаршруттың жиілігі аптасына 4 рет. Билет құнының 50% мемлекет тарапынан субсидияланады. Жолаушы өз қалтасынан 10 мың теңге шығындайды. Астанада қызым тұрады. Соған қонаққа барғам. Өте жайлы, жақсы отырдық. Тамаша жетіп қалдық. Осындай рейстің ашылғанына өте қуаныштымыз. Құрметті көрермен, бүгінге осы. Алда ауа райы мәліметі. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар.